Пятница 13. Ух, все, вот не мен наконец-то «Хрустальное озеро» деген лагерьге келдім. Ща көрейік, мұнда қалай екен. Мә, әдемі екен. Так, мен уже айттым мен мында екенімді. Ща мен көрейін өзімнің төсегімді. Так, получается, вот мен мында жатамын, мына төсекке. А, понятно. И мында, короче, тоғыз жительдар екен. Мен қосылсам, 10 болады. И давайте көрейік, мына «Хрустальное озеро» деген лагерьде не бар екен. Так, мында, получается, столовый, ал мында качеля. О, давайте отыра тұрайық качеляда. Так, все, отырып болдым. О, мында біз, получается, түнде костер жағып, история айтамыз. А, күшті екен. Маған ұнайды. Так, тағы да не бар? Все, получается, ештеңке жоқ, ладно. Қазір, короче, обед болады. Ща мен біраз отыра тұрайын төсекте. И потом обедке барам. Так, біз мында, короче, собраться еттік, чтоб қорқынышты история айту үшін. Давай, житель, сен бірінші айт. Короче, баяғыда бір Джейсон Вурхис деген маньяк болыпты. Ол, короче, адамдарды өлтіріп, «Хрустальное озеро» деген лагерьде, и ол бәрін труптарын тыққан көрінбейтін жерге. И бір адам өз үйіне келе жатып, Джейсон Вурхисті көрді. И потом Джейсон Вурхис мачетаны алды да, оның басын кесіп тастады. И болды. Конец. А, понятно, житель. Өте қорқынышты история. Получается, мына «Хрустальное озеро» деген лагерьде біз келген Джейсон Вурхис бар ма? Иә, бар. В смысле, житель, Джейсон Вурхис уже давно мына озерода хрустальный ол суға батып өліп қалған емес пе? Жоқ, ол мында тірі болуы мүмкін. Ол, может, осында жүр шығар бізді өлтірейін деп. Мен солай ойлайтын сияқтымын. Жоқ, житель, мен олай ойламаймын. Ладно, қазір уже сағат 11 болды, кеттік, ұйықтайық барып. Ой, чё за звуктар мынау? Чё за звук, как будто ана жақта біреу төбелесіп жатқан сияқты. Барып көргелейін. Немене мынау? Қараңдар, мында қандар и какой-то оқ. Чё за оқ мынау? Откуда мында қан? Бұл по-любому Джейсон Вурхистің. Джейсон Вурхис деген сияқты бұны. Ей, жительдар, қашыңдар, мында Джейсон Вурхис бар. Қараңдар, ол біреуді өлтіріп кетті мында. Оқ мында көп қандар, тез қашыңдар. Қашыңдар. Иә, Диас, мен көрдім, мен де көрдім. Бұл по-любому Джейсон Вурхис, быстрее қашу керек. Иә, давай қашайық. А, не болып кетті? А, Джейсон Вурхис, быстрее қашу керек, тез кір, кір, кір. Быстрее есікті құлыптау керек. Ей, жительдар, быстрее ояныңдар. Бізге Джейсон Вурхис келді. Бізді өлтіреді қазір, тез ояныңдар. В смысле, қайдағы Джейсон Вурхис? Диас, сен қуқалды ба? Все, мешать жасамашы, біздің ұйқымыз кеп тұр, сағат 12 болды уже. В смысле, қайдағы өтірік? Мен сендерге шын айтып тұрмын, ол ана даладағы жительді өлтіріп тастады, ол екі жительді өлтірді немесе үш пе, мен білмеймін. Короче, бізге тез қашу керек, тез тұрыңдар. Ой, Диас, все, кетші. Сен бізге пранк жасап, как обычно. Все, мешать жасамашы бізге ұйықтауға. Ну и жарайды, тогда тогда мен сендерге көмектеспеймін, если сендер маған сенбесеңдер. Все, мен кеттім тогда сендерсіз. Джейсон Вурхис. Ух, вроде ол кетіп қалды. Так, быстрее қашу керек ан жаққа. Ой, тупой жительдар ештеңке түсінбейді. Мен оларға айттым қашсын деп, а олар маған сенбейді. Ладно, маған өз өзімді құтқару керек, маған қашу керек мына жерден. Үш. Так, ой, бұл немене? А, Джейсон Вурхис, ол есікке кіріп бара жатыр. Не істейін деп тұр ол? Ол есікті шағып жатыр. Тупой жительдар, мен сендерге айттым. Блин, может, мен оларды құтқарайын ба? А, білмеймін. Не, олар мені тупой деді. Олар маған еще сенбеді. Не? Мен қорқам Джейсон Вурхистан. Мә, дос, ол бәрін өлтіріп жатыр үйдің ішінде. Нет, все, мен оларға көмектесе алмаймын. Быстрее қашу керек, қашу керек. Куда-нибудь ан жаққа. Так, быстрее қашу керек. О, быстрее мында тығылу керек. Мында, мында. Ух, все, мен тығылып қалдым. Так, ол менен мимо өтеді деп ойлаймын. Так, қайда ол? Қайда Джей? Чу, чу, чу. Ол чё за звук шығарып жүр? Мен білмеймін. Так, чш, чш, тихо, тихо. Қайда бара жатыр ол? Міне, мен оның атын көріп тұрмын, но оның аты почему-то Стив 2 деп жазылып тұр. Ол тағы да біреуді өлтірді ана жақта. Мен қорқып тұрмын. Ой, чш, чш, чш. Так, тихо, тихо. Чш, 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 чш. Міне жүр ол. Қашан таң атады? Мен қорқып тұрмын Джейсон Вурхистен. Так. Чш, чш, чш. О, достар, ол мимо өтіп кетті, кажется. Так, маған срочно артқа қайту керек, лагерьге, Хрустальное озеро деген, пока ол мен көрмей тұрғанда. Фу, быстрее, быстрее. Так, маған аккуратно үйдің артына бару керек, пока ол мені көрмей тұрғанда. А, ол мен көр қой, тез қашу керек, қашу керек. А, так, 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 так. Қайда қашам, қайда қашам, қайда қашам? Тихо, тихо, тихо. Жоқ, Джейсон, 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 не надо. А, ол маған арбалетпен атады қазір. Все, мен қаштым, мен артқа қайтпаймын. Или ол мені таба алмаса, қайтатын шығармын. Білмеймін, быстрее қашу керек, қашу керек. Так, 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 так. Ой, мен құлап кеттім. Мында тығыл қалайын. Ол менен мимо өтіп кетеді деп ойлаймын. Тихо, тихо, ол менің үстімен жүр. Чш, чш, чш. А, достар, ол мені көр қойды, тез қашу керек. А, ол мені, а, доста, ол мен қолынан ұрып жіберді. Ай, мен қолымды ауыртып алдым. А, мә, мында не болған? Так. Так, мында не болған? Ё-моё! Мә, ол бүкіл жительдерді өлтіріп тастапты мында. А, даже төбеде череп тұр. Не, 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 не. Джейсон Вурхис, не надо, кетші, өтінем. Джейсон Вурхис. А, міне жүр ол. Тихо, тихо. А, мен шаршадым. А, жүгіре алмаймын. Жүгіре. А, ол мен. А, ай, ай, қолым ай. Ай, мен тұра алмаймын. А, Джейсон Вурхис мен қолымнан ұрып жіберді. А, менің қандарым. А, Джейсон Вурхис қайда? А, ол, кажется, үйде жүр. А, маған быстрее қашу керек. Все, мен енді онда ешқашан артқа келмеймін. Мен енді мұнда ешқашан оралмаймын. А, мен жүгіре алмаймын. А, қашу керек. Ай, ой, ол менің қолымды қатты поранил. А, ол келатыр. Қашу керек. А, о, все, мен жүгіре алам. Тез, тез, тез. Спасатель, полицияға звондау керек, но менде телефон жоқ қой. Тез, тез, қашу керек, қашу керек, қашу керек, қашу керек. Быстрее қашу керек. Ол мен артынан қуып келе жатыр. О, мынау что за сандық? А ну-ка, ішін көрейік. О, оружие. Все, менде оружие бар. Все, Джейсон Вурхис, бергел, мен сенен қорықпаймын. Давай, давай, я тигізе алмайсың. Тиген жоқ. Давай, давай, бергел. А, тиген жоқ. На. Ай, больно. Так, так, так. Ай, ой, қылышым түсіп қалды. Нет, Джейсон Вурхис, кет, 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 қашу керек. Қашу керек. Қашу керек. О, достар, Джейсон Вурхис трезубец лақтырыпты маған. Не, мен оның трезубецін алып үлгердім. А, ол артынан қуып келе жатыр. Менде күш жоқ, мен жүгіре алмаймын. Ладно, придется Джейсон Вурхиспен төбелесуге. На, ой, тиген жоқ, все, қашу керек, тез, тез, тез. Қаштық, қаштық, қаштық. Мен, короче, ағашқа шығып алдым. Вот, Дани, Джейсон Вурхис келе жатыр, мен уже ағашта 3 минут отырмын, и ол мен потерять еткен. Ол мимо өтіп кететін шығар. Мен өтінем, Джейсон Вурхис, мені көрмеш, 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 өтінем. Так, тихо, тихо. Ух, ол мимо өтіп кетті. О, мен безопасностьтамын. А, наконец-то. Так, менде оқ бар, стрела. Қазір мен аккуратно түсіп, оның бетінен ұрайын. Қайда ол? А, міне, ол суға түсіп жүр. Бұл шанс оны өлтіруге. Тихо, тихо, ол мен көр қойып жүрмесін. Так, тихо, тихо. И на саған. О, ол талып кетті, ол суға батып кетті. Неужели мен оны өлтірдім? Если мен оны өлтірсем, а, не, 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 ол шығып бара жатыр. А, ол мені көр қой, тез қашу керек. Қашу керек, қашу керек, қашу керек. Мен все, мен жүгіре алмаймын. Так, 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 тез қашу керек, қашу керек. А, нет, Джейсон, Так, все, мен мына лагерьге келдім, Хрустальное озеро деген. И маған, короче, Обыск жасау керек. Мында по-любому Джейсон Вурхис болған. Ол бүкіл адамдарды өлтіріп тастап, даже кухняда көп қандар. Так, мында тоже көп қандар. Ал мында немене? Мә, қараңдаршы, Джейсон Вурхис не істеп тастаған мына жерді! Ужас! Бұл Джейсон Вурхис бәрін, бүкіл адамдарды өлтіріп тастады, даже олардың черепі қалыпты. Так, маған срочно рацияға подмогаға айту керек адамдарға. Так, пш, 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 прием, прием, мен лагерьде жүрмін. Мында труптар, өте көп труптар. Мында Джейсон Вурхис болған. Прием, прием, тез спасательдарды шақырыңдар. Иә, қазір келеміз. Ага, давайте, келіңдер, конец связи. Енді бізге оны күту керек. Мен өзіме еще пистолет алып алдым. Ладно, пока күтейін спасатель келгенше и мына жердің бәрін қарап шығуға. Маған еще мына жердің бәрін фотоға түсіру керек. Так, чик чик, так, отлично. Так, қай жерді түсірсем болады енді, қай жерді? Даже мында труп бар екен. Ладно, давайте соны да фотоға түсірейік. Чик чик, все, готово. Енді давайте спасательді күтейік. Так, рацияны мында сала салайық. Қайда мынау? А, міне. О, сәлеметсіз бе! Вот, қараңыз, қараңыз, мында көп труптар. Вот осыны айтқам мен сізге. Бұл Джейсон Вурхистің өлтіргені ма? Иә, Джейсон Вурхис өлтірген сияқты мына тұр, мына адамдардың бәрін. Давай, сен пока ана жақты қарай бер, ана костер жақты, и еще ана озероның қасын қара. Бергел, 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 бергел. Мен саған тағы да бір задание берем. Короче, бар, мына жерді қарап шық. Анау жақтағы көп ананы көріп тұрсың ғой, дереводан жасалған көпірді? Иә. Озерода. Вот соны қара кел. Ал мен пока ары қарай обыск жасай берейін, мына жерде тағы да не болған. Көмектес! А, не болып жатыр? Мен пистолеттің дауысын естідім. Ща, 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 быстрее, быстрее келу керек. А, не болды саған, не болды, Қайсар? Мә, мұнда, по-моему, Джейсон Вурхис бар болған сияқты. Ол напарнигімді өлтіріп тастады. Ой, кошмар! Все, ол, по-моему, тоже труп сияқты. Маған быстрее Джейсон Вурхисті табу керек мына жерден. Так, ал мына телоны мен лучше подальше апарып тастайын, чтобы оны ешкім көрмеушін. Так, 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 все, мен телоны затащить еттім. Енді маған срочно қайту керек, и потом қайтқан соң маған спасательдар шақыру керек, скорыйларды, врачтарды. Ан жақта кім тұр? Стоп, стоп, ан жақта біреу жүзіп жүр. А ну-ка, мынау Джейсон Вурхис қой! Не, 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 Джейсон Вурхис, тоқта, менде пистолет бар, тоқта! А, ода бензопила! Тез қашу керек, қашу керек, қашу керек! А, ол артымнан жүр, келе жатыр. Жоқ, Джейсон Вурхис, Джейсон Вурхис, быстрее! А, мен шыға алмай қалдым. А, ол арқамды кесіп. А. А, Джейсон Вурхис, Джейсон, Джейсон! А, ол мен суға түсіріп жіберді. Ай, арқам! Ол мені арқамнан ұрып жіберді. Ол жүзіп келе жатыр. Тез қашу керек, қашу керек. А, қашу керек, қашу керек, быстрее, быстрее! А, Джейсон Вурхис, тоқта, атамын! А, тиген жоқ. А, тиді, бірақ ол өлген жоқ. Ол, по-моему, вообще өлмейді. Маған тез машинама қайту керек. Тез, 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 тез! Маған срочно подмога шақыру керек. Тез, тез, тез. На. Так. Ол мен артынан қуып келе жатыр. Мен шаршадым, но тоқтамау керек. Тағы да бір труп мында. Мә, Джейсон Вурхис неше адам өлтірді вообще? На. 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 Ол өлмейді. Ол мені өлтіреді қазір. Мен жүгіре алмаймын, все. Маған оны өлтіру керек как-нибудь. Ол вроде қашып бара жатыр менен. Менде ап-азақ патрон қалды. Ап-азақ. Так, на. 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 Блин, мен оған аттым, но ол вообще өлмейді. Все, қаштық, қаштық. Мен, короче, өз машинама тығылып қалдым. Джейсон Вурхистен. Уж түн батты. Тихо, тихо. Ол мимо өтіп кетті, кажется. Блин, мен өз подмога шақыра алмаймын, потому что Джейсон Вурхис мен рациямды алып алып, маған как-нибудь рациямды қайтару керек. Так, давайте аккуратно шығайық. Пистолетімді перезарядить етейік и барайық оған. Так, так, так. На! Ой, тиген жоқ. Мен жүгіре алмаймын, мен уже көп жүгірдім. Так, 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 қайда қашып бара жатыр ол? Маған быстрее оны өлтіру керек, мына Джейсон Вурхисті. Так, ол не істеп жүр суда? Ладно, давайте атайық. Тиген жоқ. Қайда қашып бара жатыр ол? Ладно, давайте артынан жүрейік он. Маған срочно Джейсон Вурхисті өлтіру керек, а то ол ары қарай адамдардың бәрін өлтіре береді ол. Блин, ол вообще өлмейді. Мен оған уж 100 рет аттым, ол мені көріп қойды. Так, нет, нет, ол маған келе жатыр. Джейсон Вурхис, өл, өл. Ол өлмейді. Так, так, так. Ай, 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 мен өлем қазір. Ой, қалай ауырып кеттім. Ой, ол мен қолымнан ұрып жіберді балтамен. На. Джейсон Вурхис вообще өлмейді. Чё за убийца ол өлмейтін? На. Давай, Джейсон Вурхис, өлші. Мен оны, кажется, өлтірген сияқтымын. А ну-ка, давайте барып көрейік. Мен оны реально өлтірген сияқтымын, не болып жатыр оған? Так, тихо, тихо. Ол жатыр вроде. Вроде мен оны өлтірген сияқтымын. Ол оянды. Так, біз уже 6 сағат жүрміз, қай жерге ночевать етуге болады? Мына жерде бір үй көріп тұрмын. О, кеттік, көрейік. Чё за үй бұл? Так, Фото, есігі ашық ана. О, қара, мында тағы да бір какой-то үй тұр. Так, аккуратно түсу керек. О, ана жерде төсектер бар. Так, Бірақ ана жерде адамдар қайда? Білмеймін, мында неше төсек? 5, мында 10 төсек екен. 10. И чё, не істейміз осында? Ночевать етеміз бе, Егорик? Давай. Жарайды, давай ночевать етейік. Мынау, короче, менің төсегім болсын. Ё-моё, мынау немене? Мында какой-то қызыл бір нәрсе тұр. Не, бұл, наверное, кетчуп шығар. Мында біреу бір нәрсе. Қазір мен оны алып жалап келейін. Не бұл? Су қайда, су? Анау қан. Қан? А ну-ка, мен иіске көрейін. Так. Мынау қан екен шынымен де. Чё за место бұл? Қайда кеттің? Ух, жуып алдым. Давай артқа кел. Мында, по-моему, біреу бар болған сияқты. Ладно, все, давай ұйықтайық. Мен сені күтейін пока. Все, короче, давай ұйықтайық. Мына жерде тағы да бар. Не болды? Мынау уже кетті ме екен мына екеуі? А, понятно. Олар костердің қасында тұр. Ладно, давай, все, ұйықтайық. Анау енді кетіп жоқ. Анау қан. Сонда біреу жараланған ба? Білмеймін, немесе біреу кесіп алған шығар өз өзін. Ладно, все, қайырлы түн. Үш. Досым, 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 досым. Не болды, не болды? Ар жақта біреу жүр, бір дауыстар естідім. Жоқ, хоп, хоп деген. Чу, чу, ха, ха деген бе? Иә. Так. А бұл дауысты мен танитын сияқтымын. Бұл дауысты Джейсон Вурхис шығарады екен. Тез, тез, екі кілтті тығылайық. Иә. Тез, мыналарды сындырайық та, есікті жабайық. Давай, давай, мына жер сынқап, сол жерді. Есікті де жабайық, ол есікті сындыруы мүмкін. Подожди, мында құлыптайтын нәрсе бар. Все, құлыпта қойдым. Все, но ол өте мықты, ол есікті шаға салуы мүмкін, өте мықты ол. Сен есік құлыптамайды екен. А, ладно, давай жабайық, а то ол, ой. Еще мен төсек алып қойып қоямын жанына. Иә, давай. Төсек алып. Так, давай, давай, қой, қой. На. Все, енді ол точно шағып өте алмайды ол жерге. Досым, енді бізге мына жерде тығылып отыру керек, біз тығылатын жер табу керек, қазу керек мына жерді. Чу, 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 чу. О, естідің бе? Иә, тез, тез, мына жерге кіру керек маған. Давай, давай, тығылайық төсектің астына. Так, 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 так. А, досым, көмектес! Не болды, не болды? А, не болып кетті? Мында стена шағылынып қапты. Не мында, не мында? А, Джейсон, Джейсон, Джейсон Джо. Итак, Айлин, вот міне, біз мына үйге бір күнге қонуға келдік без жительдермен. Ну чё, қалай саған? Өте жақсы. Ладно, давай біз ішіне кіріп, оның ішін көрейік. Так, Айлин, вот не мынау үйдің іші, мә, мында диван, ал мында кухня, о, мында балкон, мә, бері келші, Айлин. Қарашы, қандай прекрасный вид мында. А, мында бірақ бір забор шағылынып қапты. Ладно, ничего страшного, давай бері кел. Так, ну чё, қалай саған, Айлин? Өте әдемі жер екен. А, ладно, давай енді біз екінші этажды көрейік. Так, о, мында уже жительдар, так, жительдар неменеге? Бәрі шляпа киіп алған, бәрі. Олар фермаға барайын деп жатқан шығар. Только бір житель ғана кимепті. Ладно, Айлин, давай бері кел. Короче, Айлин, қара, мынау, короче, бес төсек, ол жительдардың төсегі, ал мынау екі, ол біздікі. Ладно, мынау менікі болсын, ал анау сенікі. Ладно. Мен қазір туалетке барып келейін. Давай, мен пока ұйықтай берейін. А, көмектесіңдер! Чё за звук был? Астыда не болып жатыр? А ну-ка, астыға түсейін. Так, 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 не болды? Не болып кетті? Астыда срочно барып көру керек. А, не болған мында? Ей, Айлин, Айлин, а, мен. А, ай, аяғым. А, мен құлап кеттім. Ай, жерден. А, мен аяғымды сындырып алдым. Ай, аяғым, ай. Ай, Айлин, қайдасың? Откуда мұнда қан? Откуда, Айлин? Не болған мұнда? Ладно, короче, мен потом разберусь. Ертең, қазір уже сағат неше? Сағат уже 12 болды. Ай, аяғым, ай. Мә, мына жер неге небезопасный? Мына жерден любой адам құлап кетуі мүмкін. Маған срочно обратно көтерілу керек төбеге. Ай, аяғым ай, аяғым ай, ай, мен көтеріле алмаймын. А, тез жительдарға айту керек. Немесе ертең айтам ба, білмеймін. А, не болған мында? Мында тағы да бір қан, мында еще череп. Ей, жительдар, жительдар, ояныңдар. Мында убийство, мында қан, мында череп. Мен білмеймін, мында не болып жатқан, тез ояндаршы. Ой, Бекзат, қойшы сен. Қоқалдың ба? Қайдағы череп? Біздің ұйқымыз кеп тұр, все, кетші, бар, ұйықташы. Қумашы, өтірік емес, мен шын айтып тұрмын. Вот, қараңдаршы, мында череп бар, вот мында қандар. Тез, тез, тез келіңдерші, келіңдерші, мен сендерге бәрін көрсетемін. Вот, жительдар, мен сендерге айттым мында черептар деп. Енді сендер маған сенесіңдер ме? Жүріңдерші, мен сендерге өзім көрсетем. Ой, Бекзат, қойшы, біздің ұйқымыз кеп тұр. Сен бізге пранк жасап отырсың по-любому. Ну и ладно. Не, жительдар, если сендер бармасаңдар, то біз де өлуіміз мүмкінбіз. Тез келіңдер, келіңдер. Иә, тұрыңдар. Ща, мен сендерге бәрін көрсетем. Давайте, тез, тез, тез. Ну, қайда жаңағы труп? Ща көрсетем. Өй, сен неге жат қойдың? Ой, просто мен ұйқым кеп тұр. Өй, қайдағы ұйқың? Тез тұршы. Вот, кеттік артымнан, мен саған қазір бәрін көрсетем. Давай, давай, кеттік, кеттік, кеттік. Вот, міне, ол мында жатқан, вот. Міне. Стоп. Житель, мында только что труп жатқан, череп, ол куда-то жоғалып кетті, житель. Ой, мен так и знал сенің бізге пранк жасап отқаныңды. Мына ештеңке жоқ қой, біз уже бәрін көрдік. Вот, біз уже көрдік бәрін. Все, короче, біз ұйықтаймыз. Ладно, мен де ұйықтайын тогда. Короче, ертең разобраться етейін не болып жатқанын. Все. Чу, чу, чу. Ой, чё за звук бұл? Кім ан жақта звук шығарып отқан какой-то? Чу, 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 чу. Ой, чё за звук бұл? Барып көр келейінші. Бұл звук балконнан естілген. Ща балконға келейін. О, вроде ешкім жоқ мында. Ладно, мен артқа қайтайын. А, а! А, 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 Так, бізге, короче, біз, короче, мына какой-то үйге келдік. Бізге, короче, біздің бастығымыз айтыпты. Ну чё, давай көрейік, менің помощнигім мұнда не болғанын. Короче, все, кеттік, менің помощник. Ой, тамағым ауырып кетті мен. Короче, артымнан көтеріл мен. Ща біз мында обыск жасаймыз. Не мынау? Мында по-любому маньяк болған какой-то. Мында қан какой-то. Ладно, ща давайте көтерілейік ары қарай. Так, все, біз көтерілдік, аккуратно. Құлап кетпе. Так, мен бірінші кірем. Давай, сен менің артымнан кір. Так, қолыма пистолет. Тағы да бір труп. Короче, мен балконды қарайын, сен екінші этажды қарай бер, бар. Мында стена шағылынып қапты. Тағы да бір труп. Мында по-любому адамдар өлген. Давай, көтеріле бер екінші этажға. А, тез бер кел. Не болды, не болды? Маған айғайлап жатыр менің помощнигім. Так, көтерілеміз. А, не мынау? Так, қолға пистолет. А, мында көп труптар. А, мен, кажется, білем, мен помощнигім. Помнишь, ана «Хрустальное озеро» деген лагерьді? Вот сол жерде точно такой же труптар болған. Маған менің помощнигім жіберген тағы да бір. Ща мен мобильный телефонымнан көрсетейін. Так, вот не, ол екі фото жіберген маған түсіріп. Так, вот екіншісі. Кошмар. Ладно, давай мен ары қарай қарай берейін, астыға түсіп. Сен пока осы жерді ары қарай қарап шық. Так. Чё за звук был? Так, а ну-ка, давайте көтерілейік төбеге. Ей, мен помощникім, қайдасың? Мында только что мен помощнигім болған. Конечно, мен оның атын білмеймін, но ол куда-то жоғалып кетті. Ол мына жерді қарап жатқан, но просто алды да жоғалып кетті. Қайда ол? Маған срочно подкрепление шақыру керек. Так, мобильный телефон. Но мен рацияммен звондаушы едім, но мен рациямды орманда жоғалтып алдым, подкрепление шақыратын. Ладно, мобильный телефонымнан звондай салайын. Ой, тамағым ауырып кетті. Так. Алло, прием, прием, срочно подкрепление шақырыңдар. Тез, мында мен помощнигім жоғалып кетті, еще мында өте көп труптар болған. Тез подмогаларды шақырыңдар. И еще скорыйды шақырыңдар тоже. Иә, қазір келеміз. Иә, давайте келіңдер, мен сендерді күтем. Так, енді оларды күту керек, давайте күтейік. Так, мен, короче, далада уже жаңбыр жауып кетіпті. Да, қайда? А, все, ол келді. Ей, помощник, тез төбеге көтеріл, үйге қарай. Қазір расследование істейміз мына үйдің ішінде. Так, пока ол көтерілгенше, мен оны күте тұрайын. Так, все, сен көтерілдің. Так, енді давай көрейік, мында тағы да бір не бар екен. Короче, маған еще мына жердің бәрін фотоға түсіру керек мобильный телефоныма. Так, чик-чик, все, түсірдім. И мынау черепті тоже. Чик-чик. Так, и еще последний трупты да түсіру керек. Вот, ол балконда тұр. Вот, қан какой-то. Чик-чик. Так, мына труптардың бәрін, по-моему, Джейсон Вурхис өлтірген сияқты. Короче, менде тағы да бір помощник болған. Мен оның атын білмеймін, ол куда-то жоғалып кеткен екінші этажда. Қалай ойлайсың, қайда? Оны Джейсон Voorhees өлтірген сияқты. Біздің оны қарауымыз керек. Иә, бізге оны табу керек. Короче, ол далада болуы мүмкін. Сен, короче, екінші этажды қарай бер. Ал мен, короче, крышаны көрейін, ол крышада да болуы мүмкін. Так, а ну-ка, ат көрейін төбеге. Понятно, ол төбеде жоқ сияқты. Так, короче, мен балконнан. Сержант, сержант. Не болды, не болды? Мен ол жерде мына жердегі бір адамдардан естігем. Джейсон Voorhees олар тек қана орманда ғана жүреді. А, ол еще «Хрустальное озеро» деген лагерьде де көп адам өлтірген. Ол жерде сіз болды деп айтты ғой. Жоқ, мен емес, менің тағы да бір помощнигім болды, тағы да бір басқа полицейский. И ол почти өлтірді Джейсон Voorheesті, но ол оян кетті и бензопиламен оны өлтіріп тастады, тұрды да. Ол негізі өлмейді. Короче, бізде тағы да подмога болған, тағы да полицейскийлар, но оны «Хрустальное озеро» деген лагерьде өлтіріп тастады. Біз екеуміз ғана қалдық, екі полиция ғана. Бізге военныйларды шақыру керек. Иә, короче, мен пока қарай берейін балконнан орманда Джейсон Вурхис бар ма екен. Так, маған тағы да обыск жасау керек. Так, не болды, не істеп жүрсің мұнда? Ай, көмектесіңіз. Қазір, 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 қазір. Мен помощнигім құла кетті, құла кетті. Так, тихо, аккуратно, құла кетпеу керек, құла кетпеу керек, аккуратно. Не болды саған? Мен ана жерден тайғанап құлап кеттім. Ай, аяғым. Мә, мына жерді вообще безопасный қылып жасамапты мында. Мына жерден любой адам құла кетуі мүмкін. Давай, кеттік, мен сен төбеге апарып тастаймын, төсекке. Кеттік, кеттік. Так, все, ну чё, қалай аяғың? Жақсы. Мені біраз аптечка керек. Ща мен аптечка давайын, сен пока жата бер. Так, мында аптечка бар ма? Так, мына жерді қарайық. Так, ештеңке жоқ, ештеңке. Каждый бочканы қарау керек маған. Так, ары қарай іздеу керек. Так, все, мында, кажется, аптечка жоқ сияқты. Не істеу керек маған тогда? Маған срочно құтқару керек мен помощнигімді. Сержант, Не болды? көмек. Иә, қазір аптечка табайын, күте тұр, шыда біраз. Так, маған срочно аптечканы табу керек. Так, мында бар ма? Мында. Так, ана жақта тағы да бір қан бар екен. Мен оны көрмей қалыппын. Ой, ой, ай, мен арқамнан біреу қайтадан, қайтадан. Ай, өліп барам. Ай, мен құлаймын қазір. А, а, а. Ч, ч, ч. Не дауыс мынау? Тез, оружиемді қойын. 100% Джейсон Вурхис мынау. Жоқ. А, на! Көмектесіңдер! Сержант! А, сержант! Сержант! А, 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 тағы қан сияқты. А, а, сержант! А, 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 а. Ну, өлді ма, көрейін. А, жоқ! Сержант! Көмек! Сержант! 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 Ой. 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 Ё-моё. Тез. Жоқ. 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 Тез, тез қашайық. Ой, ё-моё. Ой. Ай, аяғым. Ай. Окей. Ай. Есік қоқалды. Ай, ай. Ай. Ё-моё. Ё-моё. Джейсон Вурхисті өлтіру қиын болды. Ах. Ай. Ой. Тез, тез. Так, мен, короче, Джейсон Вурхеске бара жатырмын, оның могиласын откопать етуге. Короче, мен көремін, ол өлген бе или өлген жоқ па екен. Ладно, кеттік, көрейік оның могиласын. Так, все, мен Джейсон Вурхестің могиласына келдім. Так, енді давайте оны. Откопать етіп көрейік, ол өлді ме или өлген жоқ па екен. Так, көмеміз. И опа, ой, почему мында гроб ашық тұр? А ну-ка, давай до конца ашайық. Міне, Джейсон Вурхис жатыр. Ол вроде өліп қалыпты. Ой, ол тіріліп кетті. Нет, нет, ол тірі, ол тірі. Нет, қашу керек, қашу керек. А, а, а. А, ол артымнан келе жатыр. Нет, нет, қашу керек. Бә, мен Джейсон Вурхис тірі деп ойлап қалсам, ой, точнее, ол өлді деп ойлап қалсам, но нет, ол өлмепті. Тез қашу керек, қашу керек, қашу керек. Мен так, Джейсон Вурхис қайда? Ол артымнан 100 келе жатыр. Қашу керек, қашу керек. Кстати, менде күрек бар, давайте төбелесейік онымен. Давай, давай, ат, ат, ат. Ой, тиген жоқ, давайте. О, мен оның трезубецін алып алдым, быстрее. Ол мен төбелесу керек. Ай, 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 ол мен ай, ішімнен ұрып жіберді. Нет, Джейсон Вурхис, кет. Тиген жоқ. Так, менде еще күрек бар. Так, на. Мен оны ұрдым, но оған вообще пофиг. Нет, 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 қашу керек. Бә, почему Джейсон Вурхис неге өлген жоқ ол? Ай, ай, арқам, ол мен арқамнан ұрып жіберді. Ай, қаным кішкене шығып жатыр. Мында тупик, мында пещера какой-то. Тез қашу керек. Нет, Джейсон Вурхис, кет. Так, так, так. Трезубец қайда ұшып кетті? Быстрее оны алу керек. А, все, пофиг оған. Давайте күрекпен төбелесейік. Так, так, так. Так. Ой, ай, ол мен киркамен ұрып жіберді. Так, на. А, досым, біз банкті жақсы ограбить еттік, иә. Иә, бізге, короче, бір деревня ма, бір нәрсе табу керек. О, алдымнан бір үй көріп тұрмын, досым. Давай, кім мында? Тоқтаңдар. Стоять! Ешкім жоқ сияқты, досым. О, жарайды, давай біз осында ночевать етейік. Біз уже түні бойы полицейскийдан қашып бара жаттық, осында таба алмайды деп ойлаймын бізді. Біз мына жерді тіреп қояйық бір нәрсемен. Иә, давай, жау қой есікті. Ух, еще. Так, все, короче, мынау мен төсегім болады, ал анау сен. Ой, кешір, кешір. Ол мына жер менікі. Все. Қазір мына жерде сені ататпай кеп. А, точно, тағы да бір рет жауып қою керек мына жерді. Ол сені ататындай қылып қойдым. Жоқ, дұрыс қою керек оны. Так, ща мен дұрыс қояйын. Все, все, қайырлы түн, мен ұйықтаймын. А, мен че-то туалетке барғым келіп кетті. Мен туалетке барып алайын қазір. Так, мен досым вроде ұйықтап жатыр. Жарайды, мен, а, не, мына жерді ашық қою керек. Все, мен кеттім, туалетке барып алайын тез. Вот мында отыра сала, вот мында отыра салайын. Так, 3. Так, все, мен вроде болдым. А, сен кімсің? А, не керек саған? Кет, атамын. Ну все, конец саған. На. Ой. Неге өлмейді мынау? Ей, мынау өлмейді ғой. Нет, кет, кет. Кет. А, мынау өлмейді ғой. А, досым. Чё за дауыстар? Блин. А! Жоқ! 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 Ой. Так, мен өзімнің дробовигімді вроде перезарядить еттім. Так, мен, короче, жануарларға охотиться етуге келдім. Так, қайда болуы мүмкін? О, мынау неме? Ал анау кімнің үйі? Странно. Мұнда не болған? Так, а ну-ка, давайте көрейік мына. Чё за место бұл? Мұнда біреудің могиласы болған ба? Мына жер неге ашық тұр? Гроб тоже ашық тұр, а ну-ка. Джейсон Вурхис. Кім бұл? Мен оны білмеймін. Ол гробтан қалай шығып кетті? А вдруг мұнда наоборот біреуді похоронить етейін деп жатыр Джейсон Вурхисті. Так, ал ана үйді барып көрейік, чё за үй мынау? Мында біреу тұра ма, не? Так, а ну-ка. Так. Кім бар мында? Есік ашық тұр чё-то. Ал анда немене? Мына жер неге жабық тұр стенамен? А мында екі төсек мына. Ладно, мен вообще жануар. Не мынау? Қан. Мында қан, а ну-ка. Вдруг мына кетчуп иіске көрейін. А, мынау қан екен. А, суға міне су. Так, вроде жуып тастадым. А, не мынау? Ана қан болған. Ана жерде біреу өлген бе? А, мен чё-то қорқып тұрмын. Стоп, мен мында секір қойдым, мен қалай шығамын енді мына жерден? Ей, ей, көмектесіңдер, мен мында застрял. Ей, помогите, мен мында тірел қалдым. А, кім мынау? А, Джейсон Вурхис. А, Джейсон, а, мынау Джейсон Вурхис екен ғой. Жаңа могилада болған. Нет, кет, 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 менде оружие бар емес пе? Так, ща ату керек, на. Кет, кет, Джейсон, кет. Мен оны талдырған сияқтымын. Или немесе ол өлген шығар. А ну-ка, барып көрейік. Мә, қараңдаршы, ол өте қорқынышты көрінеді. Ну, чё за маска ода? Так, а ну-ка. А, ой, мен оны байқамай бас кеттім маскасын. А, кім мынау? А, ол оянды. Нет, нет. А, мен аяғым тірел қалды шөпке. Нет, нет, ай. Так, чё за сериал басталды телевизорде? Көрейін, так, жаңалық болып жатыр. Ей, чал, бар да отын жауып ал кел, қыс түсті. Не жатырсың ау? Жарайды, кемпірім, қазір алып келем. Короче, маған ағашты шауып келу керек. Так, кеттім. Жаңбыр басталды төбеде. Қалай суық. Так, ладно. Ағаш қайда? А, Шал, тез кел. Иә, кемпірім, қазір ағаш рубить еткелейін. Так, а вот не ағаш, так. Мен өзіме балта алып алдым, так. Оп, давай, так, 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 так. О, мен шаршадым, тез шау. Кім ан жақта жүрген? Сен кімсің? Ей, кет, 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 кет. Ай, ай, мұны не мынау сенде? Бензопила. Кет, кет. Не мынау? Мен жүгіре алмаймын, мен кәрмін. Мен кәрмін. Ай. Қой, огородымды үлкейтейін. Гүл егейін. Че-то шал жоғалып кетті ғой, кеттім, іздеп келейін енді. Іздейін. Жан жаққа қарай. Жоқ қой. Ой, кеттім. Мынау немене? А, көмектесіңдер! А! У, біреу келе жатыр. Бұл кім? А, не? Чу, чу, чу. Ура, мен наконец-то апам мен апама барам. Мен қазір апамның дәмді пирожкиін жеймін және атама көмектесем. Жақсы болды. О, міне мен келдім. Олар не так мында аккуратно припарковаться ету керек. Так, қайықтан түсейік. Олар, наверное, мені үйде күтіп отыр. Так, ой, есік неге ашық тұр? Ата, апа, сендер үйдесіңдер ме? Әй, а, мынау кім? А, ай, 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 а, қолым, қолым, а, қолым, а, тез қайыққа отыру керек. Қайыққа отыр, отыр. Так, все, мен отырдым. Тез қашу керек. А, ай, қолым, ай. Ол мен қолымнан ұрып жіберді. А, чё за маньяк бұл? Ата мен апам қайда? Бұл маньяк, наверное, ата мен апамды өлтіріп тастады. Маған тез полицейский участокке бару керек. Так, так, тез қашу керек. Кім, ой, кім деппін ғой? Мынау Джейсон Вурхес екен ғой. В смысле, Джейсон Вурхес уже өліп қалған емес пе? Оны полиция өлтіріп тастаған. Міне полицейский участок, тез бару керек. Так, ДПС. Так, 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 так. Тез, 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 тез. Так, так, тез, тез, тез. Ей, сәлеметсіз бе? А? Тұрыңыз. А? Бұл кім? Бұл менмін. Сәлеметсіз бе? Менің атым Санжар. Короче, Джейсон тіріліп кетті. Джейсон ата мен апамды ұстап алды. Немесе өлтіріп тастаған шығар. Көмектесіңізші. Иә, мен саған көмектесем. Мен Джейсонды білем. Менің екі напарнигім Хрустальный озероға барып, сол беті келмеді. Тағы да екі напарнигім ормандағы ағаштағы үйге барып, біреуі өліп қалды. Тағы да бір қан бар екен. Мен оны көрмей қалыппын. Ой, ай, мен арқамнан біреу ұрды. Қайтадан, қайтадан. Ай, өліп барам. Ай, мен құлаймын қазір. А, а, а. Ал біріншісі Ержан, ол тірі қалды. А, кстати, мен телевизорден көргем, сол Ержан деген полицейский Джейсонды өлтіріп тастаған. Жоқ. И ол почему-то тірі ан жақта болған ол. Ендеше кеттік. Иә, кеттік, мен сізге оны көрсетейін қазір. Так, вот міне, қараңыз, қараңыз, вот ол осында болған, осында. Так, мен өзім мылтығымды алайын, клиент. Так, Джейсон Вурхис бар ма? Білмеймін. Тихо, қарайық. Ата мен апам қайда екен? Мен қорқып тұрмын. И жоқ екен, жоқ. Қайда ол? Білмеймін. Сен, балақай, үйде қал, иә? Иә. Мен жан жақты қарап келейін. Иә, жарайды. Мен Есік жауып кетейін, есікті бір нәрсемен тіреп қой. Жарайды, қазір төсекті көтеру керек. Так, төсек ауыр. Давай, жап. Все, төсекпен тіре қойдым. Жан жақты қарайық. Мынау яма. Чу, чу, чу. Бұл кімнің дауысы? А! Мен қатты қорқып тұрмын. Ата мен апаға не болған? Мен қорқып тұрмын. Полицейский қайда? Так, маған оған звондау керек. А, стоп, мен телефонымды ұмытып кетіппін ғой. А, Джейсон, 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 кет, кет. А, Джейсон, нет, төсекті алу керек тез. А, жоқ, жоқ, жоқ. А, қаштық, қаштық. Ай, арқам. Ай, арқамнан кесіп жіберді ол. Ай, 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 менде кровотечение, по-моему. Ай, қан ағып жатыр арқамнан. А, маған бір жерге тығылу керек. А, ай, а, ай, а, все, мен жүгіре алмаймын. А, ай, ай, қайда қашам? Қайда қашам? Ай, ай. Так, быстрее қайту керек. Ой, мен даусым не болып кетті? Мен Джейсон Вурхиспен төбелескендіктен даусым осындай болып кеткен шығар. Короче, мен фотоға түсіріп үлгердім. Ана тағы да бір напарнигімізді, мен оның атын білмеймін. Ол апай, мә, қараңдаршы, ол қалай өлген. Ужас. Ладно, мен қазір өзімнің бастығыма айтайын, мен Джейсонды өлтірдім деп. Так, так, ей, қайда ол? Мен бастығым жоқ қой. А, Джейсон, сен мұнда не істеп жүрсің? Кет, кет. О, мен оны, кажется, а, ол басымен қозғалтты, тез қашу керек. Ай, қолым. Мына Джейсон Вурхис балтамен ұрып жіберген қолымды, мен дұрыс жүгіре алмаймын. Ай, аяғым. Ай, ай, ол аяғымды да ұрған балтамен. Ай, мен, ай. Итак, мен Джейсон Вурхистің тірі екенін біліппін. Мен, короче, оған охотиться етем. Мен өзімен бірге бита, пышақ и также автоматтар и аптечка алып алдым. Ладно, кеттік, көрейік, ол қайда екен. Итак, Джейсон Вурхис қайда? Қайдасың? Мен оны өлтіруге келдім. О, міне тұр ол. Так, пистолетті аламыз. А, ода да арбалет бар. А, жоқ. Тихо, тихо. Ода бензопила. А, ай-яй-яй-яй, ол менен ұрып жіберді. Так, так, так. Отступать ету керек кішкене. Аптечка, аптечка. Астапыл, все. Так, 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 так. Ай, ол мен қолымнан ұрып жіберді. Так, так, так. Кел, кел, Джейсон Вурхис. Снайпер кішкене мықтырақ екен. Мен оған атып жібердім. О, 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 мен оны. Неужели мен оны өлтірдім? Ол құлап қалды. А ну-ка, көрейік оны. Стоп. Так, снайпер, пока. Блин, чё-то менің ана досым чё-то уже долго жоқ. Ол Джейсон Вурхиске, Джейсон Вурхисті өлтіруге барам деген, но ол уже дала уже түн болды, уже түн батып кетті, ол до сих пор жоқ. Вдруг оны тоже өлтіріп тастады? Срочно оны іздеу керек. Так, мен өзім дала өте суық, мен өзімен бірге куртка алып алайын. Вот мында одежда жатыр менде, давайте киіп алайық оны. Мен лучше, иә, мен бәрін алып алайын, а то дала уже қыс болып тұр, дала өте суық. Так, киеміз. Все, енді маған іздеу керек. Мен өзіме бүкіл керек заттар алдым. О, уж таң атып бара жатыр екен. Жарайды, жақсы болды. Маған Джейсонды срочно іздеу керек. Вдруг ол өлтіріп тастады мен ана досымды. Так, қолға лучше пистолет алып алайын. Так. Қайда ол? Ладно, давайте іздей берейік. А, міне жүр ғой ол. Кет, Джейсон Вурхис. Менің досым қайда? Так, оны срочно өлтіру керек, Джейсонды. О да балта. Ой, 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 тихо, тихо. Мен өзіме еще аптечка алуды ұмытып кетіппін. Аптечка. Ай, трезубец мен ішіме тиді, но мен, ай, қатты ауырып кетті. Срочно қашу. Все, мен Так, мен сандығымда чё-то и менің үйімде тоже чё-то төсек жоқ. Маған қазір деревнядан біреуден төсек сұрап алу керек. Так, ща мынадан сұрайын. Ей, житель, сенде төсек бар ма сенде? Жоқ, менде жоқ, басқалардан сұра көр. А, жарайды, қазір басқалардан сұрайын. Так, мына жерде. Так, ал сенде? Ей, тоқта, тоқта, житель, қайда кеттің? Мен сенен бір нәрсе сұрағым кеп тұр. Сенде төсек бар ма? А то менде төсек жоқ үйімде. Иә, менде төсек бар, бірақ, короче, менде біреу ақ қана төсек, мен екіншіні бере алмаймын. А, понятно. Жарайды, мен кеттім тогда үйге. Так, ай, төсек ауыр. Ух, все, мен наконец-то төсек таптым өзіме. Наконец-то менде ұйықтайтын жер бар. Жарайды, мен. Ей, сен неге келіп алдың? Кет, бар. Ладно, короче, сағат, а, уже түн батыпты. Ладно, мен, короче, ұйықтай берейін. Өй, саған не керек деймін, кет, бар деймін. Вообще мына житель қу қалған, ода үй жоқ па, не? Ладно, мен ұйықтайын. Мынау кім жүр мында? Тез көмектесіңдер, мында какой-то маньяк жүр, тез қашыңдар! Ай, ай, мен жүгіре алмай қалдым. А, ай, қолым, а! Ой, кім ан жақта? Кім ан жақта айғайлап жатқан? Срочно барып көру керек. Ой, мен ұйқым кеп тұр, мен ақырын. Ой, кім мынау? Жоқ, ай, ай, ішім, ол мен ішімді, ай, ұрып жіберді. Мен өлдім. Ай, өліп барам. Ой, пышақ, жоқ, не надо, не надо. Ай. Ай, чё за звуктар мынау? Кім? А, сен кімсің? Кет, кет, кет. А, көмектесіңдер, көмектесіңдер. Итак, житель, біз, короче, ұйықтамай мына жерді жауып қойдық, чтобы бір-бірімізге история айту үшін, не болғаны біз кішкентай болғанда. Давай сен бірінші айт, житель. Шляпаны шеш қоймайсың ба только? Не, мен шляпамен жүре берейін. Шляпамен маған удобно. Давай, мен саған айтайын, короче, мен кішкентай болғанда, короче, мен детский садикіме барғанмын, и сол жерде бір Джейсон Вурхис деген біреу, бір бала болған, и оның беті басы қорқынышты болған. А, понятно. Ладно, житель, сен, мен, короче, туалетке барып келейін қазір, подожди. Ой, мына жерде не болған? Мына жерді біреу шағып тастапты. Ладно, ертең жөндей саламыз. Ладно, мен мына жерді жағып туалетке барып келейін қазір. А, мынау кім? Жоқ, жоқ. А, мынау кім? Жоқ. Көмектесіңдер. А, тупик. Өтінемін, не надо. А, не надо. А, не істеймін мен? А, мачете. Итак, Вика, қай жерге жасауға болады пикникті? Мен бір жер білем. Жарайды, кеттік, көрейік сол жерді. Так, мен өзімен бірге ковер алып алдым, голубой, чтоб жайып отыру үшін. Жарайды, кеттік, қай жер? Мына жер. Итак, қазір күте тұр, мен кілемді жаяйын мында біз отыратын. И мен өзімен бірге екі су алып алдым. Мына, мынау сенікі, и мына еще алма. Так, все, давай суға түсейік мына жерге. Мынау идеальный жер сияқты. Ай, мына жер кір ғой. А, понятно. Ладно, мен түс көрейін. Қазір мен заттарды мұнда қоя салайын. I can feel it coming in the air tonight. Oh Lord, I've been waiting for this moment. Так, мен қазір дыхание задерживать етіп көрейін. Ұзақ. Бір, екі, үш. О, рахмет, подружка, мені құтқарған үшін, а то мен батып кете жаздадым, ана жер терең екен. Абайлап жүрсің ба? Жарайды, все, мен түсіп болдым. Мен отыра тұрайын. Итак, Вика, біз, короче, осында собраться еттік, чтоб біз, короче, осында ұйықтаймыз, ночевать етіп. Но ең бірінші история айтайық қорқынышты. Давай, сен бірінші айт. Ладно, Вика, мен қазір саған историяны өзім айта салайын. Короче, баяғыда бір житель болыпты. Ой, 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 давай тез суға бар, суға. Қалайсың? Қайда кетіп қалды? Вика, қайдасың? Судан шық. Қайда жоғалып кетті Вика? Вика, қайдасың? Ух, Мен тұншығып кеттім, сосын мен шыға алмай қойдым, сосын әлі шықтым. Жарайды, давай, все, ұйықтайық. Мен ұйқым келіп кетті. Ох. Көмектес! А, чё за звук мынау? Қайдасың, Вика? Мен айғайлаған даусын естідім. Мен еще арбалеттің даусын естідім. Қайдасың, Вика? Ол че-то жоқ. Вика! Ладно, мен оны іздей берейін тогда. Так, ой, артымнан біреу келе жатқан сияқты, по-моему. А! Көмектесіңдер! А! Ай, ай, мен аяғым шөпке тіреліп қалды. Нет, мен өлем. Ха-ха-ха-ха, мен, короче, Джейсон Вурхесті білем. Ол өте опасный маньяк, маған оны өлтіру керек. Мен өзімен бірге алмазный қылыш, еще пышақ алып алдым и снайпер. Ладно, қазір мен оны өлтірем. Міне, ол артымда жүр менің. О, қайда қашып бара жатыр ол? Так, менде снайпер бар. Ща мен алыстан атып көрейін оған. На, на. Так, давай, кеттік артымнан, Джейсон Вурхес. Так, все, мен мынаны көмдім. Ща маған земля алу керек и оны көміп. Ой, ол тіріліп кетті. Нет, нет, ай, ай, а, ол мені ұрып жіберді пышақпен. А, нет, нет, а, давай, кел, кел. Ай, ай, больно, ай. Давай, давай, кел. А, трезубец. Жоқ, жоқ, не надо, не надо. А. Ну чё, мамасы, не істеуге болады? Білмеймін, короче, сен таңертең ағаш шабуға бар келші, а то біздің үйіміз суық болып кетті. А, жарайды, ертең ағашты соғып келемін. Ой, мынау немене? Мында какой-то оқ жатыр. Вдруг мында біреу бар шығар, садақпен ойнап жүрген, садақ жасап. А, білмеймін. Ай, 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 маған біреу атып жіберіп. О, не болып жатыр мұнда? А, отағасы? А, білмеймін, білмеймін, мамасы, мұнда вообще қызық болып жатыр. Ай, маған біреу атты. Ай, ай, ай. Ай, ай, трезубецпен біреу. Жоқ, мамасы. А, мынау кім? Ей, кет, кет, кет. А, жоқ, онда балта. Ой, біздің геройымыз қайда деревняның? Неужели оны Джейсон өлтіріп тастады? Ой, жительдар, қорықпаңдар, мен Джейсон Вурхесті точно жеңемін. Мен осы деревняның геройымын. Мен өзімен бірге бәрін алдым: алмазный қылыш, пышақ и еще пистолет патрондармен и снайпер. Так что, если Джейсон Вурхис, наоборот, сендерге келсе, то абайлаңдар, оружие алып алыңдар и тоже отбиваться етіңдер. Все, қош болыңдар, маған удачи желать етіңдер, мен кеттім. Ол че-то уже 6 сағат жоқ мында. Ой, мен қатты қорқып тұрмын. Если ол өлсе, біздің деревнямызды ешкім қорғай алмайды ғой. Ол бізді өте ұзақ қорғаған, біздің деревнямызды. Мен барып көргелейін қазір. Так, жүреміз, жүреміз. Так, мен маған жительдардан сұрау керек. Ана герой қайда екен? Мынау кім? Колодецтан какой-то біреу шықты. Жоқ, не надо, не надо, не надо. Так, тез қашу керек, қашу керек, қашу керек. Тез, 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 тез. Үйге кіруге смысл жоқ, үйде тупик. Жительдар, көмектесіңдер, мына біреу жүр мына жерде. Все, мен жүгіре алмаймын. Маған срочно жительдарға айту керек. Мына, ай, ай, аяғым, мен аяғымнан балтамен ұрып жіберді. Жоқ, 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 не надо, не надо. Все, ай, мен стенаға соғылып қалдым. Қаштық, қаштық. Все, мен шаршадым. Ей, жительдар, көмектесіңдер, мында біреу жүр, какой-то қорқынышты адам. Давай, давай, тез кір, кір. Ей, житель, жоқ, жоқ, жоқ. Итак, мен, короче, далаға шығып келейін, көрейін, не болып жатқан. Мен какой-то дауыстар естідім мұнда. Кім мынау? Кім? Ай, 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 ол мен қолымнан ұрып жіберді. Ай, ай, все, қашу керек, тез, тез. Ол мачетамен. Ой, басым ай, ай, мына Джейсон Вурхис. Мен аяғымнан, арқамнан еще атып жіберді. Ой, қаным ағайын деп жатыр. Джейсон қайда? О, ол вроде жоқ. Тез тұрып қашу керек. Так, все, қаштық, қаштық. Ай, ай, все, мен жүгіре алмаймын. Ай, мен шаршадым. Тез, тез. О, мынау кімнің үйі? Ей, ей, көмектес, көмектесші, адам. Ей, сен кімсің? Мен Саған не болған? Жүр, тез кір. Үйге кіріп айтасың. Иә. Жат мына жерде, отыр. Иә. Так. Короче, қазір айтайын. Мен, короче, деревняда тұрғанмын и бізге, короче, біздің деревнямызда маньяк охотиться етті бізге, оның аты Джейсон Вурхис. И, короче, вот ол мені өлтіре жаздады. Мен жараланып қалдым. Мен үстім бәрі қан, қан. Еще мен бір көзімді аша алмаймын, бір көзім жабық тұр. Спокойно. Ой, ауыр кетті ма? Ай, ай, ауыр кетті. Мен қазір есікті құлыптай салайын. Иә, вроде мен Джейсоннан қашып кеттім. Қарның аш па? Иә, аш. Мә. Ага, так, рахмет. Так, не, рахмет. Болды, қазір демалып ал. Жарайды. Мен мына жерде күзетіп отырамын. Пистолетім бар ғой. А, жарайды. Мен пока осында отыра тұрайын. Ұйықта. Аха. Уже таң атты. А, понятно. Так, Джейсон Voorhees жоқ па үйдің қасында? Қазір мен үйді айналып. Жарайды. Жоқ екен. А. Ол сені іздеп жүр ма? Иә, ол мені өлтірейін деген. Өлтіре қояйын. Ол мен Онша бізге дайындалу керек. Иә, ол мен қолымнан мачетамен ұрып жіберді и Мен еще уже түзеп тұра қояйын. Еще аяғымнан атты арбалетпен. А, кім мынау, кім? Ай, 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 ол мен қолымнан ұрып жіберді. Ай, ай, все, қашу керек, тез, тез. Ол мачетамен. Міне, саған безопасный болсын. Так, пистолет, ага, рахмет. Оғы. Иә, рахмет. Так, пока күтейік, Джейсон Voorhees келгенше дейді. Ал сен демала тұр біраз. Иә. Ой, мен үстім бәрі қан, қан. Кетті. Ай. Ай. Кет. Ай, чё за дауыстар мынау? А, Джейсон Voorhees! Сен мұнда не істеп жүрсің? Жоқ, жоқ, кет! Жоқ! Жоқ! Безумец! А, жоқ! Көмектесіңдер! А, ха, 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 ха. Мен вообще мықты маньяк екенмін. Мен уже көп жительдарды өлтірдім. Менде уже көп жертва. А, ха, ха, ха. Қазір тағы да жительдарды өлтіремін мына ормандағы. О, вот не бірінші жертва. А, келесі жертва. Ща мен оны балтаммен өлтірем. О, привет, на, на, на. Ха-ха-ха-ха. Так, тағы да житель бар ма мында? Эй, жительдар, бері келіңдер. Так, келесі жертва қайда? Так, шығыңдар, жительдар. О, ал мынау кім? О, мынада трезубец. Ей, не керек саған? Кет, кет, кет. Кет деймін. Не істейін деп тұрсың трезубецпен? Ей. Ай, ай, трезубецпен ауырттың ғой. А, бензопиламен. Ұрып жібер, кел. А, ай, а, жоқ, а, на саған, а, мен оның трезубецін алып алдым, кет. Кімсің сен? Кімсің? На. А, ода еще арбалет надо. А, тиген жоқ. Так, менде еще пышақ бар. А, ай, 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 маған мен че-то ауырып, мен ішім ауырып кетті че-то. Ішімнен ұрып жіберді анау маньяк. Қайда ол? А, опять трезубец. Кет, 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 кет. А не керек саған менен? Кімсің сен вообще? А, давай, давай, ат. Ай, а, ай, ай, ауырып кетті. А, давай, бер кел, бер кел. А, тиген жоқ, так, тез он трезубецін алып алу керек, жоқ. Ай, ол киркамен мені, ай, кесіп алды. А, кет, кет, оны срочно өлтіру керек мына маньякты. Жоқ. А, на. Тиді. Так, а, быстрее пышақты алып бару керек оған. А, тиген жоқ. Так, жоқ. Так. Ода мачете. А. Ай, ай, ой, мен қатты жараланып қалдым. А, бүкіл жерім қан. А, опять на маньяк, жоқ. Тез тұру керек. Тұр. А, не керек саған? Не керек? А, жоқ, кет, кет, кет. А, жоқ, ода арбалет. Тез, а, қашу керек. А, мұнда срочно тез қашу керек. Терезен шағып. А, мында тупик, мында забор. Жоқ, қайда қашам? Жоқ. А, қайда бара жатыр ол? А, ой, ол атып жіберді маған, тез оқты алу керек. Ай, а. Че-то мына убийца мені өлтірмей жүр. А, жоқ, все, мен онымен төбелескім келмейді. Тез қашу керек мына жерден, а, мынау орманнан. А. Ай, ай, арқам. Ол трезубецпен атып жібер. Жоқ, кет, кет. Мен он қолын кесіп жібердім тоже пышақпен. Жоқ, ол мен қолмен. Мен қазір мына маньякты өлтірем. Ол мен помощнигімді өлтірген үшін. А, ол мына үйде болуы мүмкін. Қазір көреміз. Так, барамыз, барамыз, мен өзімен бірге пышақ алып алдым. Оны өлтіру үшін, әй, қайдасың сен? Так, үйді қарап шығу керек срочно. Так. А. А, міне жүр екенсің сен. Бері кел. Мен сені өлтірем қазір. А, ай, ай. А, больно. Кет, кет, кет. А, мен жақсы көп ағаш шауып келіппін мына дәу орманнан. Жақсы болды, а то менің үйім өте суық, наконец-то мен. Камин жағам. Наконец-то үйім жылы болады. Маған жылынып алу керек каминге. Суық, а то. Так. А, сен кімсің? Мынау какой-то маньяк. Мен үйімде маньяк. Жоқ, кет, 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 кет. Өтінем, маған тиіспеші. На, ағашымды алшы, өтінем, только маған тиіспеші, на. Ай. Ой, ол мені пышақпен кішкене ұрып жіберді. Жоқ, кет, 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 кет. Жоқ, не надо, не надо. Ай, ай, ай. Жоқ, не надо, не надо. Мен өлем қазір. Ой, қан ағып жатыр менен. Ол маған трезубец лақтырды. Жоқ, кет, кет, кет. Маған, менде выбор жоқ, маған придется онымен төбелесуге. Кел, кел. Ай. Так, на. Так, так, так. Ода арбалет. Жоқ, ағаштың артына тығылу керек тез. Ол әне тұр. Мен қорқып тұрмын қатты. Мына маньяк маған охотится. Маған не істесем болады? Міне, ол артымда жүр. Жоқ, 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 не надо. Қашу керек. Жоқ, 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 все, мен онымен төбелесе алмаймын. Қаштық, қаштық. Маған срочно полицияға звондау керек, но мен телефон үйде қалып. Тез. Жоқ, жоқ, не надо, маньяк. Не надо, не надо. Не істесем болады маған? Артымнан қуып келе жатыр ол. Жоқ, жоқ, жоқ. Тез, үйдегі телефон, телефон қайда, телефон? Тез. Так, так, так. Телефон где-то осында болу керек. Так, так, так. Жоқ, жоқ. Мында тупик. Жоқ, все, мен өлдім, кажется. Жоқ, мачете ода. Мә, мен уже көп саңырауқұлақ жинаппын, уже 19 болыпты. Мә, көп екен. Жарайды, мен ары қарай жинай берейін пока саңырауқұлақтарды. Так, так, мында жоқ. Так, маған саңырауқұлақ керек болады, чтобы сорпа істеп и соны жеу үшін. Так, саңырауқұлақ қайда екен? Орманнан іздей берейік ары қарай. Так, ой, ана жерде уже жол көрініп тұр какой-то. Жарайды. Ой, мен біреудің жүргенін естіп тұрмын. Кім артымнан жүрген? Уф, шошып кеттім ғой. Как будто қасымда біреу жүрген сияқты. Ей, кім мұнда? Че-то ешкім жоқ сияқты, но мен біреудің жүрген дауысын естіп тұрмын. Так, жарайды, мен ары қарай іздей берейін саңырауқұлақтарды. Так, так. Мынау кім? Оның қолында балта. Оның қолында трезубец. Ей, сен кімсің? Ол жай ғана ағаш рубить етуге келіпті. Но неге оның бетінде маска тұр? Ей, сенің бетінде неге маска тұр? А, оның қолында. Ай, ай, неге аттың сен? Ай, а, а, ай, ол ауыртып жіберді. Так, а, ай, а, жоқ, ода бензопила. Жоқ, жоқ, а. Ха-ха-ха-ха, мен, короче, Джейсон Вурхесті білем, ол өте опасный маньяк, маған оны өлтіру керек. Ща мен алыстан атып көрейін оған. На, на. Так, давай, кеттік артымнан, Джейсон Вурхес. Так, все, мен мынаны көмдім. Ща маған земля алу керек и оны көміп. Ой, ол тіріліп кетті. Нет, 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 нет. А, давай, кел, кел. Ай, ай, больно. Ай, давай, давай, кел. А, трезубец. Жоқ, жоқ, не надо. Ха-ха-ха, Джейсон Вурхес, мен сені еще табам, мен сені еще өлтірем. Сен біздің әлемімізді жаулап алуыңа жол бермеймін мен. Сен, наверное, мені өлді деп ойлап қалдың. Жоқ, мен тірімін, мен сені өлтірем. Менде бәрі бар: алмазный қылыш, пышақ еще, и еще снайпер, пистолет. И потом мен сені өлтіргенде, мен сенің тело ңды сумен облить етіп, сені өртеп жіберем. Итак, мен, короче, ағаш шабуға келдім. Так, мында ағаш болу керек, қазір көрейін. Так, так, шабамыз, шабамыз. Так, так, все, бірінші дерево бар менде. Так, ща мынаны да шабайын. Так, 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 оп. Так, еще чуть-чуть қалды. Так. Ой, что за звук мынау? Мен біреудің келе жатқанын естідім. Ладно, мен ары қарай шаба берейін ағаш. Так, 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 так. Так, ой, төбеде жаңбыр жауып кетіпті. Жарайды, маған ары қарай ағашты шаба беру керек. Так, так, шабамыз. Блин, кім ан жақта келе жатқан? А, ай, ай, маған біреу атты. Жоқ, кет, кет. Мынада мачете. Ай, так, кет, кет. Ай, ауыр, кет, тез. Қаштық. Ай, менде, о, трезубец. Мен он трезубец ін алдым. Ай, қан ағып жатыр. Ай, кет, кет, кет. На. Мен че-то мына Джейсон Ворхесті таба алмай жатырмын. Мен уже бүкіл орманды қарап шықтым, и уже жаңбыр басталды. Жарайды, мен орманнан басқа жаққа кетейін. Че-то Джейсон Ворхес жоқ мында. Ай, а, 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 Ой, мен жақсы ұйықтадым. Так, ал ана біздің герой ымыз қайда? Ол Джейсон Ворхесті өлтіруге барам деген кеше. Ой, төбеде жаңбыр жауып кетіпті. Суық болып кетті. Мен лучше үйде отырайын. Біздің герой ымыз неужели өліп қалды? Ол уже кешеден бері жоқ, ол таңертең де жоқ. А қазір неше сағат? Сағат уже 10 бопты и жаңбыр жауып тұр. Жарайды, короче, мен біраз отыра тұрайын оны күтіп, пока ол келгенше. А, сен кімсің? Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, кет, кет. Мынау кім? Ей, житель, көмектес. Мына қорқынышты. А, кет, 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 кет. Көмектесіңдер. Мында Джейсон Вурхис жүр. Джейсон Вурхис. А, жоқ. А, Джейсон Вурхис, сен мұнда не істеп жүрсің? А, арбалет, жоқ, ай, ай, тез. Ой, мұнда Джейсон Вурхис жүр, ай, мен аяғым, жарайды, все, мен кіріп кеттім. Жоқ, жоқ, кет, кет, ай, ай. Ой, чё-то үйде скучно болып кетті, мен барып қыдыр келейін далаға шығып. Так, о, житель тоже үйінде отыр. Так, ой, дала жаңбыр, жарайды, жаңбырдың астында да қыдыра берейін. Так, көрейін бұны деген. А, Джейсон Ворхис, жоқ, онда трезубец, деген жоқ, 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 не надо, ай, ай, арқам, арқам, жоқ, қашу керек, қашу керек, ей, көмектесіңдер, тез, тез, Ой, мен чё-то Джейсонды таба алмай қойдым орманнан. Ладно, мен жительдарға айта салайын қазір. Мен Джейсон Вурхисті таппадым деп. Так, жительдардың бәрі қайда? Чё-то жоғалып кетті олар. Мен қазір хотя бы бір жительді тауып көрейін. Так, так, ей, жительдар, қайдасыңдар? Вдруг олардың бәрін Джейсон Вурхис өлтіріп тастады. Мен қорқып тұрмын чё-то. Так, Джейсон Вурхис, міне жүр екен ол. Так, на саған. На, так, на пистолетпен. Ода бензопила жоқ. Мен оны өлтірген сияқтымын, по-моему. Так, маған көру керек, ол тірі ме или тірі емес пе екен. Так, жоқ, ол вроде өліпті. Жарайды, маған мына телоны, короче, қазір закопать етіп, оның телосын өртеп жіберу керек. Так, кеттік, Джейсон Вурхис. Так, все, мен мына телоны вроде закопать еттім. Енді маған оған суды құйып, все, құйдым. Енді маған зажигалка алып бүйту керек.